Тәңір қалау арқылы құрбандық берілді. Осы мінекей жұлдыз бүгінгі, білмеймін қай күнгі, бүгінгі басталды ма, жұлдыздың ашылады, көрінеді аймен бірге. Сол жұлдыздың көрінімен Қытай елінде үлкен апаттар басталады. Су тасқыны болады, жер жарылатын болады. Әртүрлі ауру індеттер пайда болады. Сосын халық Қытай халқы қырыла бастайды. Тибет соғыс ашады. Тибетте қару көтеріліс болады. Қытайдың қазір мына саясатына, мына Алла Тағала енді Қытайды бір-бірін айдап салады. Иманды жақ Тибетте ғой. Енді осымен соғыс басталады. Сөйтіп Қытай халқы алаңсыз осы құлдырайды мүмкін. Дағдарысқа ұшырайды. Қазір енді ақшамыз көп, халқымыз көп, сонымен жеңіп аламыз деп отыр ғой. Керісінше осындай ғой. Сонымен бірге енді бұл 4 жылға созылатын рухани соғыс, біз қалайда сол Қытайдағы қазақ бауырларымызды оның бірге қарай көшіреміз, біз қалайда осы тәңір қалауы арқылы, қор арқылы біз енді осы құрбандық көбейтуіміз керек. Біз жалбарынған үшін жалбарымыз керек. Енді осында қазір қандай ел билік келсін, биыл қандай осының барлық біз жерден шығатын өнімдерге тәуелдіміз. Біз ауа райына тәуелдіміз. Біз уақытқа тәуелдіміз. Солай ғой. Солай болған кезде қазір жағдайда кімде кім сондай басшы келетін десе, біз тәңір қалау қорына 100 теңгеден болса дауыс беріңдер. Міне, мен Алланың қалауыменен болатын соны басшыны қалайын деп 100 теңгеден салыңдар, сосын сол Әміржан болар, мүмкін Төлеутай болар, мен кім болса болсын, біз Абылай хан атаның басын тауып сол жерден құрбандық шалуымыз керек. Мінекей. Егер де ол ген ақ бозат болып шалатын болса құрбандық, сонда Алла Тағалан қалау түседі. Міне соны тапсырып отыр. Біз сол құрбандыққа қанша ақша жиналады, сол ақшаларды біз сол әулен билердің басында сол ас беріп, біз сол халық Құдайдан сұрауымыз керек. Сөйтіп Құдайдың үкіміменен, осы халықтың сұрауымен ғана біз дүзелетімізді, сол осы имандылығымызды қазақтың діндәстүрін көрсетуіміз керек. А бұны Алла сапаранға салып, қазір ертең соғыс болып атса бір-бірімен, халық көтеріліп атса, оның не пайда? Бізге қазір сырттан, бізге қазір ішкі бірлігімізді сақтауымыз керек мінекей. Біз анық мына басшыны қоймадық, мына басшыны деп бірімізді қырып, анықтан бір қазақ, бір қазақты өлтіргеннен онан ешкімнің мүйізі шықпайды, онан ешкім жақсымын керінше біз жазаға күнән үстіне күнән жауап аламыз. Осыны халыққа тарату керек. Мейлі қазір қандай жағдайсын бейбіт жағдайды өту керек. Қандай жағдайда ел билік болсын, біз сол ақылменен бізге сол қазіргі мынау ел басшымыздың жасап кеткен қаншама істерін соның қолына бағалау керек мінекей. Бар ғой, заводтар салынды, қаншама нәрсе істелінді. Осыларды сақтап, халықтың мына пенсиясын, зейнетақысын осын үзілмейтіндей, мына іскер басшы да болу керек мінекей. Шаруашылықты әрі қарай жаңғыру керек. Екінші жағынан түбегейлі қазіргі мынау масқаптың, білімді қауымның осы бүкіл несін сауна рухани саясатын өзгертетіндей, соған қарсы тұратындай мына иманды басшы керек та. Сайлау сонымен екі рет болатын болды ма? Екі рет болады. Сайлау екі рет болады. Мынау өткені ертең осы мынау сайлаудың нәтижесіне келгеннен кейін, оның қалай ол шетелдің адамдары ашама әлде бір әйтеуір бір дау туады. Яғни мына қазіргі ел билік қолдан мына не жинаған, қол жинаған, өтірік сол ашылады. Я болмаса сол иманды біреулер өздері айтады мінекей. Біз сүйттік, бүйттік деген. Сонан халықтың ашуызасы келеді мінекей. Халық көтеріле бастағаннан кейін, сонан кейін қайттан амал жоқ, екінші сайлауды тағайындайды. Яғни мына сайлау әділетсіз болды, енді қайттан деп. Сол уақытта я Әміржан болама, я мына Төлеутай болама, басқа біреу келеді ма? Осы екінші сол 42 айына дейін біз осыны елбасын сайлап бейберекет тұрмысқа осындай бір тыныштыққа енеміз. 42 айына дейін бұл басылмайды. Сондықтан бұл жердегі біздің атқаратын ісіміз халықты қазір, халық қазір енді құдайшылықты ұмытып кетті қазақ халқы мінекей. Мына жастарда үлкендікті еліктеу дегенді жоғалтып алды. Жалпы қандай қоғам дұрыс болады, ол мейлі қандай үлкенің сенің білімсіз болсын, үлкенің сенің бір жаман болсын, мына қазақта бар, жынды болса атанаңды байлақпақ дейді мінекей. Үлкендікке болмаған елде ол ешқашанда дұрыс саясат болмайды. Сондықтан қанша дегенмен қазір қазақта жоқ емес үлкендік бар. Осы біздің сол үлкендігімізге бағынуымыз керек та. Мына жастар сол үлкендердің айтқанымен жүріп, сол мен істесе, біз мені өйтеміз деп, бүйтеміз деп, кәдімгі көшеге шығып, мына ана айдап салғандығын, жұрттың ана айдап салатындарды табылатын, ана қарсы қоятындарды табылатын, осындай
бүліктен аман болу керек. Кеше 90 достан пайда болды жастардан, кешегі жаңа өзендер жастан пайда. Соны қазір мына бейбіт қарсы партиялар соны пайдаланып отыр да. Бұл деген рухани деп. Мен осы туралы айтып кеткенмін алдында, осы туралы жаңағы жаңа өзенді 90-ны қайталайды деп жұмыстан шығып кеткенмін соны көтеріп. Сондықтан менде өзімде бір айтатын сөздерім бар, бірақ сіздің қасыңызда отырып, аузы дуалы адамның қасында отырып сөйлеген маған ыңғайсыз, сондықтан мен оны өз пікірімді оңаша отырып айтып кетерім. Енді мынау мен қазір сайттарда жариялап жатырмын, қандай жағдай болады, мына қияметтің ашық үкімдері деген, елде болатын қандай жақсылықтар болады, қандай жаманшылықтар болады, бұлардың бәрі мына қазір көбісі енді осына қарап кейбіреулер сұрақ қойып жатыр да. Сіздің осы жазып жатқандарыңыздың орындалып жатқаны бар ма дейді да. Енді сен көкірегің соқыр болса, сен төбеңнен аспаннан тас жауса да ертең ұмытып кетесің да. Бұл неге жауды тас деген. Мына болып жатқан қазір мына ауа райында құбылыстар, болып жатқан осындай жағдайлар, осының бәрі айналып келген осы күні бұрын, осыдан 5-6 жыл, 10 шақты жыл бұрын жазылған. Қазақ халқы осындай жылдарда осындай дәрежеге жетеді деген. Енді қазіргі болса біз айтылып жатқан жаман айтпай жақсы жоқ дейді да. Осы жамандықтардың бәрі болсын деген нәрсе емес мына. Халық дұрыс түсіну керек та. Біз мына осы жамандық Алла тағаланың осындай ескерту түсіп тұр ма? Құранның ішінің бәрі тұрған осы ескерту ғой, азабы ғой. Сол біз азабынан қорқып, біз шамалда болса бет бұрсақ, біз бұдан айналып өте аламыз. Алла тағала біздің ниетімізге қарап тұр. Алла тағала біз зұлым емес. Алла тағала рахымды, мейірімді, шексіз. Сондықтан бізге қазіргі жағдайда осы естілген ескертулерден біз қорытынды шығарсын біз жариялап отырмыз. Бұны болсын осындай қырылсын дегенін емес. Қазір мына жыландар шығып жатыр ма, балықтар өліп жатыр ма, ертең жер сілкінеді деп жатыр ма, ол мінекей Алматыда үлкен жер сілкіну қаупі бар. Яғни қирау қаупі бар. Яғни сел жүру қаупі бар. Неге біз неге осының алдын алмаймыз енді? Сол сияқты Астанада ертең маусым айында жаздың ортасында қар жауады деп отыр. Неге бұның бұны алынмайды? Дауыл келіп Астананы бүкіл қиратады деп отыр. Мынау үлкен үлкен биік этажды үйлер, мынау қабатты үйлер, қоқындың шатырлар ұшады, қирайды деп отыр. Біз неге осының алдын алмаймыз? Осының үшін біз Тәңір қалау деп қор ашып, халықтың ең болса сіздер бұл үйде отырып бір 100 теңгеден салсаңыздар, сіздер үшін біз тілер едік та. Құрбандық шал. Енді көп хабарласады адамдар. Қазақстан әр түкпір-түкпірінен. Оларға жаңа көмекшілер, қызмет ата жолының қызметкерлері деген бір чат аштық. Солардың телефондарын жазып қойсақ, өткені не айтарын білмей қаламын кейде. Дұрыс, ол баста енді енді шынында бізге енді солай сенде сол Алла тағала жетілеген шығар санаға салып. Мына қордаштық, мен оған тіптен баста бұндайға мен барым келмейді, ақша деген жерге жолағым келмейді да. Халық онсыз да әйтеуір іздеп келіп жатыр, әйтеуір Алла тағала бізді аштан өлтіріп жатқан жоқ қой деп. Бірақ енді қазір осы қор басылғаннан кейін, ашылғаннан кейін, біздің мына телефон нөмірлеріміз жарияланып кеткеннен кейін қазір енді бос сұрақтар көбейіп кетті. Кейбіреу мен сізді дейді, осы Айболат екеуіңізді көріп едім ютубтан дейді да. Сосын неше рет көрдің, 1-2 рет дейді да. Мен сұрағым бар еді дейді. Айналайын, сенің сұрағың ол деген қазір 300-ге. Сізбен хабарласқысы келді. 300-ден асып кетті. Енді ол соның ішіндегі сен оған таба алмасаң болсаң, 10-15 жылдан бері жазылған кітаптар бар. Мойымерде тағы да өзінше бөлек түсірген бейне жалын зерттесе, іздесе, соның сұрақтарын тауып алатыны жоқ дейді. Мен сізбен кездесуім керек дейді. Көрдіңіз ба? Сонда бұның бәрі қазір маған әбілесің шабуыл басталды. Немесе біреу айтады, өзін жазып қойып қажыға барған деп. Яғни оның атының өзі қажыға барған бір дәреже ғой. Соны менің оны бір шәкіртіме хабарласыпты. Көмекшіме. Сосын айтады дейді, ана кісі дейді, мен қамшыласын деп дейді да. Мен мазам болмай кетті деп. Көрдің ба, бұл не деген әңгіме? Егер де мен оны маған тікелей хабарлассам, мен оны ұрысып тастаймын арамызда, не пайда болады? Осында осындай болғаннан кейін мен ойланып жүріп айттым, ойып енді қазір бізде 30 өзінің тобымызда 30 адам пайда болды. Яғни ол сол 30 адам арқылы Алла тағала пәтуасы арқылы қуат қосып отырады. Біз себепшіміз. Бұл жерде қуат беруші Алла ғой. Мысалы айтқан сен былай істе, былай істе десе, соны істесе оның ісінде оңдылық болады. Түстерін жорып бере алады. Бақыт бегдір алады да. Сол 30 адамның ішінен қазір 16-сын да іріктеліп шықты. Біз сонан бөлек не аштық. Бөлім аштық. Яғни бұлар ата жолының қызметшілері болады деп.
Негізінде біз ол 16 емес, қазір жазып қояйын ба? 16 болу керек еді. Я, телефондарын сол жазып қойып, осына тізімге бейне жазбаға тізімге не халық Атырауда кім, Қызылордада кім? Я. Я. Алдан қор деген. Қарағандыдан. Қарағандыдан. Семей жақтан Мұратхан. Мінекей. Балия дейді, Бейнеу жақтан. Жадыра Ақтөбеден. Халкен Алматы солай-солай кетеді. Е, осылай, осыны ен. Осылай қып, осы негізгі осындай қалдырамыз да, онан кейін олардың соңынан тағы тізбек деп, солған қызмет көр, мысалы, сол сен не істеуің керек? Қазір бір жағдайға түстің. Біреу айтады, мен енді дейді, мына осындай балам дейді, ішіп кетті, ям осындай жағдайға түстің. Біреу айтады, мен енді түнімен қорқыштың көрпенің астына тығылып дейді да, бұл не болып кетті дейді. Осындай сұрақтар көп. Осылардың бәрін айналып келгенде, ондай жағдайдан мен өткен емеспін ғой. Көрдің бе? Мен Алла Тағала мен басқа жағдаймен алып келді ғой. Менің өмірім бөлек. Яғни ертең мына осындай жоғарғы дәрі ізденіп осыны меңгеретін кезде, сол кезде менімен ақылдаса менің сөзім пәтуалы болады да. Мына сен қамшыны былай меңгересің, мына жынды менің арпалысқанда мынандай жағдай болады деген. Яғни менің айтатын әңгімем бөлек қой. Шығармашылық болсын, мынау жоғарғы аяндар болсын, яғни қазіргі біздің дәрежеміз арабта мына шейх үлкен соларға маңдай көзін қалай ашуды үйрететін дәрежеге жеттік те міне. Қазір маңдай көз деген біз болсын мына кротовый нара дейді, сақырып деген зерттеп кеткен тылсымдық өмірге соған кіретін есікті қалай аша болады, бүкіл ғылымның ақпарат мың сарайдың есігін қалай аша болады, әр адам тағдырын тұрған өзінің сарайы болады, соған қалай тәрбиелеуге болады деген шәкірттерді мен дайындауға мінекей кірісіп кеттік біз. Жоғары дәрежеге. Ал енді сөйтіп отырып, мен сенің ана қарапайым сен мәсіні қалай кию керек, тамақты қалай ішу керек деген мен сендерге түсіндіріп отыра алмаймын ғой онды. Иә. Yeah. Осыны түсіндіретін сізбен жолығудың алдында ол адамдар көріп отырған көрермендер өзінің аймақтағы адамдарға хабарласып, яғни көмекшілерге солар дайындайды, сосын барып сізге жолға. Енді дайындайды дегенде мындай нәрсе де, бұл жерде біз қазір мына арабтық бір ұғымменен масхабтық ұғымменен қазір мына білімдің Европа әр жерінде салт алған бұрынғы жазылғандармен сосын мына тарихатшылардың осы біліммен ақылымыз негізделіп қалған. Оның ішінде теріс нәрсе. Бұл дайындайды деген не? Бұл мына отырған 30 осы пенде бар ма? Олар Алла Тағаланың хикметіне жолыққандар. Яғни хилкен ол мирас енді. Мысалы, сен хикметіне Алла Тағаланың жолықтың. Ол қандай? Сен тамақтан уландың. Білесің? Көрдің бе? Сен қамшыны жазып шықтың, соның хикметтерін жолықтың ғой. Қазір көп хикметтерін. Бұл саған берілген Алланың енді мирасы болу керек та. Егер сен оны меңгеріп кетсең, сен енді кімнің тамақ туралы сен сол тәрбиесін, тақияның хикметін білесің. Бас киімнің. Сол туралы сен айтатын болсаң, осыны айтатын болсаң, соның хикметі сенің сөзімен қоса жүреді. Көрдің бе? Ана тыңдаған адамды сол хикметке жолығады. Енді кейбіреулер бар, күйі ішіп кеткен, күйі осындай неғып кеткен сол әйелдер бар да, олар осы тәрбие арқылы келіп, соның хикметіне жолыққан. Кейбіреулер қамына қатым Құран арқылы көп нәрсеге жеткен. Міне, осы сонда әркім өзің сол айтылған әңгімесінің хикметіне қоса жалғайды. Бұлар жалғаушылар. Яғни сол Мұхаммед пайғамбарының артынан сапқа тұрған Алла Тағаланың осы бүкіл әскерлерін елшілермен арадағы осыны байланысшы. Не. Сондықтан оны менен сұрағаннан гөрі сол хикметке намаздың хикметі қандай жай намаздың. Міне, осындай сұрап соны жалғану керек. Сол хикметін көру арқылы сенде иман болып бекиді. Міне көрдің бе? Әрбір нәрсенің хикметін іздеу керек. Не нәрсенің болсын, сол хикметіне жолықтыратын осы топ құрбатын. Бұл топтың атын тіптен хикмет деп те қойып отырды. Яғни Яссауи бабамыздың 4003 кітап барлығы айналып келгенде 13 мың хикмет бар. Хикмет деген біздің сол Яссауи айтқан әрбір әңгімесінде Алланың беретін нұры, Алланың беретін қуаты тұр. Хикмет деген сол. Құранның әрбір аяты кітап, хикмет Алланың нұры. Әрбір аятта сандықта оның өлшемі бар. Осылай түсіну керек та. Сондықтан енді тағы бір сұрақ туындайды біреулер. Ана кісі дейді, мен осында айтып кеттім ғой, мен арабша шынымен білмеймін. Арабша білмеймін деп. Арабша білем ма дейді. Я, арабша білмесе намаз оқымайтын шығар депті да. Міне ақымақтық, осы масхабтық, мына надандық деп осылай туындайды. Себебі неге? Сенде әр нәрсенің өзінің ұғымы болмаса, сен қандай жағдайда да сен оған ол амалды орындаған, сен хайуан сияқты. Тек қайталайсың да. Хайуанда ақыл жоқ.
Ол бірақ Алланың бұйырған сәждесін орындаушы. Яғни сиыр адамға сол қызмет істеу керек, сүт беру керек, оны көбею керек. Ит адамның мүлкін қору керек. Сәждеші ғой иттің. Осындай. Сондықтан қазір масхабтағы сен адам болдың ба, сен дін неуің керек, сен бес уақыт намаз оқуың керек. Ол намаздың хикмет қандай екенін білмейді де. Намаздан саған не пайда түседі деді. Сондықтан бұлдан не тұр? Бұл жерде айналып келгенде ар жағында адамдық жанды көбейту болу керек. Жанды қуаттандыру керек барлығысы. Жан болмай қалса, сенде құдайлық та жоқ. Құдайлық деген ұғым жанмен байланды. Сондықтан енді мына Құранды сен намазды оқыған кезде, Құранның сен түсінігін қазақша сенде ұғымы болмайтын болса, қалдымаса, сен Құранды сен намаз не оқып тұрғанын білмейсің де? Не үшін оқып тұрғанын? Егер де сонда сосын сондықтан сенде оған сенде Құраннан ұғым болмаса қазақша, сенің ойың қашып кетіп тұрады. Қашып кетеді. Балам не істейді екен? Мен қазір осы намаздан кейін үлгірсем бе екен? Я болмаса анау несі деген? Әртүрлі ойлар кіріп кетеді да. Ол неден пайда болады? Ол Құранның ұғымын қазақша түсінбегеннен пайда болады. Осыны жеткізе алмай отырған. Мағынасын. Егер де қазақша мағынасын сен қайта-қайта оқитын болсаң, сенің ойыңа енді анау ақыреттің нелері кіреді. Мынадай күнә болғанда пәленшені көріп ем ананы көшеде. Ойбырма ертең ақыретте ол мынандай жазасын алатын болды ғой. Ол өмірге мынандай болып кетін сол ойлар келеді. Міне. Сен Құранды ойлап тұрасың. Басқан емес. Сондықтан қазір жағдайда кем дегенде жылына міндетті түрде 15 рет Құран қазақша халифа аудармасын оқ. Егер де сен Құран қазақшасын оқымадың, Құранды сен арабша жаттап алдың, сенің намазыңда хикмет болмайды.